Өзге жаңалықтар, тұрғындардың оңай олжаға қызығу тыйылмай тұр. 160-тан астам адам қаржы пирамидасының қақпанына түсті. Пайда табамын деп барынан айрылғандар енді қайда барарын білмей отыр. Astex.kz компаниясына құйған ақшасын қайтара алмай жүрген азаматтар компания қожайынның ұшты-күйлі жоғалып кеткенін айтады. Это единственная в Казахстане компания, благодаря которой можно зарабатывать деньги без рисков. Ағайынды Шыңғыспен Алмас Құрманғалиевтер Астексті тендер арқылы пайда табу мақсатымен ашқан. Ал оны продюсер Баян Алагөзова мен танымал вайнерлер жарнамалап, көпшілікті инвестиция құюға шақырады. Клиенттерді көбейту үшін бұл іске Мударыба Капитал мекемесінде кірісіп, делдал ретінде жұмыс істеген. Енді олардың өзі жұртпен бірге алдандық деп отыр. Около года хорошо работали, все было нормально. Бір жылдай жақсы жұмыс істеді. Олар бізге түскен пайданың 20% аударса, біз салымшыларға 7-9% төлеп отырдық. Жыл басынан бері бұлар ақшаны кешіктіріп, түрлі себеп айта бастағандықтан келісім шартты бұздық. Алайда қаржымызды әлі күнге дейін ала алмай отырмыз. Мударыба Капитал компаниясына сенген 160-тан астам адам инвестиция ретінде басаяғы 2 миллиардқа жуық қаржы құйған. Солардың бірі Олжалғас осы жылдың қаңтар айында жұбайы екеуі кәсіп ашуға жинаған 5 миллион теңгесін санап бергенін айтады. Үші кіргенде сондай сервистер жақсы болып, амандасып, сөйлеген сөздер басқалай болып, енді бізге ұнады да, задержка болады, бере алмай қаламыз деген ондай әңгіме болмады. 5 ай күттік, өзіміздің ақшамызды шығара алмай отырмыз қазір. 2 миллиардты қалтаға басқан Алмас Құрманғалиевтан бірнеше айдан бері хабар жоқ. Ал туған бауыры Шыңғыс бұл бұлыққа мүлдем қатысым жоқ дейді. Я с братом последнее время очень плохо общаюсь. Ағаммен араздасып қалғанбыз, қазір араласпаймыз. Компания менікі деп есептегенмін. Кейін Алмас Астекс брендін пайдаланып, Astex.kz атауымен жұмысын жүргізді. Компанияға да, салымшыларға да еш қатысым жоқ. Проблемаларын өздері шешсін. Қалалық полиция департаменті осы іске қатысты тергеуді бастады. Алайда Алмас Құрманғалиевке іздеу жарияланбаған. Бейресми дерек бойынша ол миллиардтармен Грузияға кетіп қалған. Ал өзімізде алдандық деген Мударыба Капитал компаниясы салымшылардың қаржысын жыл аяғына дейін қайтарамыз деп отыр. Нұрхан Нұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.